Риддердегі жылу электр орталғының бұрынғы басшысы қамауға алынды. Сондай-ақ әлеуметтік желде энергетикалық нысан тиесілі компанияның экс-президенті мен директорлар кеңесінің мүшесі болған бірнеше адамның ұсталғаны жайлы бейресми ақпарат тарады. Оларға 2,5 миллиард теңгеден аса ақша жымқырды деген айып тағылды. Бұл қаражат апаттық жағдайда тұрған жылу электр станциясын жөндеу үшін мемлекеттен бөлінген. Мұндағы ескірген құрал жабдықтар былтырғы жылу маусымында 67 рет бұзылған. Прокуратура кәсіпорында тексеріп, 250-дей заң бұзушылықты анықтады. Қаржылық бақылау комитетінің мәліметінше, күдікті тұлғаларға қатысты қылмыстық іс қозғалды.